барчасы ұстаздары мен бапкерлері, достары, туыстары бір сөзбен айтқанда туған жерінен бастау алғаны анық. Хулигандар улап кетіп, жеке құрамға айдап бартқан КамАЗдың балдарын оң жағынан қолдан итеріп, ағамыздың ұлы. Бала кезінен білім мен спортты қатар алып жүрген айбат қатарластарының алды болып, спортта үлкен жетістіктерге жеткен жан. Ол өзі туып өскен Жаңарқаның намысын кішкентай кезінен бастап үлкен спорт додаларында қорғаған спортшы. Ол әскер қатарына шақырылғанда өзі сұранып, елінің тыныштығы мен отан үшін қорғауға ант беріп, сол антына берік күйінше жанын қиды. Қызметтік жауынгерлік міндеттерді орындай отырып қаза тапты. Айбат қайтыс болғаннан кейін 3-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталды.